Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Алмас Мұсабеков, бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Облыс әкімшілігінің қызметкерлері бұрынғы бес обалықтардың 105-і жаңа баспаналарына қоныстанғандығын айтады. Бірақ сапасыз құрылыстан үйлері құлаған тұрғындар басшылық сөзіне сене қоймайды. Отандық журналистер қағаз қаламдарымен қоса қолдарына қару алды. Спасск оқу-жаттығу орталығында журналистерге арналған әскери дискурс атты практикалық семинар өтіп жатыр. Облысымызда құрт ауруымен ауыратындардың саны азайған. Өткен жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 10-15%-ға төмендеген дейді мамандар. Облыс әкімшілігінің қызметкерлері бұрынғы бес обалықтардың 105-і жаңа баспаналарына қоныстанғандығын айтады. Бірақ сапасыз құрылыстан үйлері құлаған тұрғындар басшылық сөзіне сене қоймайды. Өйткені аштық жариялап талай рет қарсылық шарасына шыққандар үйлердің құрылысы тоқтап қалғандығын айтады. Сапалы әрі кең үйде тұруды армандаған бұл тұрғындар пәтерлі болу үшін банктен несие алғандарын айтады. Қарызға белшеден батқанымыз аздай, бар дүние мүлкімізден де айырылдық дейді. 9 жыл ішінде 4 әкімнен тек уәде естіп келген бес абалықтардың бұл басшыға да сенімдері аз. Үйткені пәтер бермек түгілі әлі келісім шартта жасалмаған. Соңғы 10 жыл ішінде 4 әкім ауысты, әрқайсысы өзінше уәде етті, бірақ пәтеріміз әлі жоқ. Мемлекет тарапынан бөлінген ақша, бес оба тұрғын кешеніне қайда кеткенін біз білмейміз, бізге ол түсініксіз. Неге осы құрылыс аяқталмай тұрғаны? Қазір билік өкілдері тұрғын үйдің қалған секцияларының құрылыс жұмыстарына қаражат іздеп әлек. 5-ші, 6-шы, 7-ші блок секцияларында мемлекеттік қабылдау комиссиясының актілерге қол қою уақыты аяқталып қалды. Нысан 1 миллиард 526 миллион 480 мың теңгеге үкіметтік қордан қаржыландырылған еді. Ал қалған бес абалықтар 4 блок секциялардың құрылысы аяқталғанда ғана баспана кілттеріне ие болмақ. Бірақ 8-ші, 9-ші, 10-ші және 11-ші секциялардың құрылысы әзірге тоқтап тұр. Айналасы қаңылтырмен қоршалғанмен тірі жанның дыбысы естілмейді. Есесіне құрылысшылар қолданысқа бір жыл бұрын берілген су жаңа үйлерді қайта жөндеп жатыр. Өйткені баспаналардың қабырғалары сөгіліп, тұрғындарды екі шығындауда. Остан бір жыл бұрын жаһанға жар салып, пәтер кілттерін табыстаған әкімдіктегілердің мына үйлеріне өмір сүрудің өзі мүмкін емес дейді халық. Сөздерінше бес обаның орнына жаңадан бой көтерген баспаналары даладан да суық, ал жауындарда шатырларынан су сорғалайды екен. Сондықтан көпшілік пәтерлерін жалға беріп, кейбірі тіпті сатып жататын көрінеді. Енді тұрамай атыр, жағдайымыз болмай атыр, сөздің шынды керек. Мен мысалға 2 айдың ішінде уже 2-3 рет больницаға жатып шықтым мысалға. Жағдай суық болғанда енді астымыздан мына подвал полный судан кетпейді тұғын. 2 айда 4 рет шат тазалаттым. Бірақ қаржыны толықтай игердік деген шенеуніктер сұхбат беруге құлықсыздық танытты. 2 күн бойы қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық пен құрылыс бөлімдерінен мәселенің жай жапсарын білмек болған тілшілердің қоңырауына атқамінерлер жауап беруге де ниет білдірмеді. Коммунальник есть вообще? Шапағат тұрғын үй кешенінен 105 бес обалықтарға жаңа пәтерлер беріліпті. Шенеуніктер қалған 133 адамды қоныстандыру мәселесін қарастырып жатырмыз деп ағынан жарылады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақстандық журналистер қақтығыс аймағында жұмыс жасауды үйренуде. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің бастамасымен Спасск оқу-жаттығу орталығында бұқаралық ақпарат өкілдеріне арналған әскери дискурс атты практикалық семинар өтіп жатыр. Онда 40-қа жуық қатысушы экстремалды жағдайдағы қорғаныс шаралары мен жедел ақпарат жеткізудің әдіс тәсілдерін меңгеруде.
Оқу-жаттығу жиында журналистер тәжірибелі әскери нұсқаушылардың көмегімен түрлі шиеленіс жағдайларында өзін-өзі ұстау қағидаларын, қауіпсіздік ережелерін, психологиялық дайындық ерекшеліктерін сынап көрді. Бірінші оқу күнінде қарулы қақтығыс жағдайында журналистің жұмыс жасау ерекшеліктеріне байланысты дәрістер мен практикалық сабақтар өтілсе, екінші күні лаңкестікке қарсы операциялар кезіндегі бұқаралық ақпарат өкілдерінің іс-қимылдары түсіндірілді. Сонымен қатар жаппай тәртіпсіздік кезіндегі сақтық шаралары да назардан тыс қалмады. Бұл енді қорғаныс министрлігінің өткізіп отырған тұңғыш шарасы, бұл республикалық басылымдарының журналистерін шақырып отыр. Бұған дейін бұл осы қорғаныс министрлігінің тарихында болмаған шара, яғни журналистерді террорлық акті кезінде қалай ұстау керек, соғыс жағдайында қалай ұстау керек, соны дайындады. Ал психологиялық дайындық, практикалық жұмыстар өтті, теориялық дәрістер өткізілді. Елімізде тұңғыш рет өткізіліп жатқан семинардың бұқаралық ақпарат өкілдеріне берер пайдасы зор. Себебі бұл журналистерге өзін оқ жағдайларда ұстай білу, психологиялық дайындықтарын жетілдіруге үйретеді. Мұндағы практикалық шартты шабуылдар қатысушыларға жаңаша серпін берді. Нағыз соғыс жағдайында болған сияқты болдық. Бәрі де шынайы бол. Өткені ол жерде бәріміз біреуіміз құлап та жаттық, біреуіміз секіріп, біреуіміз жете алмай сондай жағдайлар болды. Бұл семинардың басты мақсаты атыс шабыс болған жанжал жағдайында адамның тыныс-тіршілігі, тағдыр тауқымет туралы жедел ақпарат жеткізу. Бұқаралық ақпарат қызметкерлерінің кәсіби шеберліктерін шыңдап, ұрыс даласында жұмыс жасай отырып, аман қалудың тәсілдерін үйрету. Нұрлат Қонысбай, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин А класындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Және де осы Спас оқу-жаттығу орталығында құрлық әскерлерінің тәрбиелік құрылым офицерлерінің алғашқы жиыны өтті. Оған 86 офицер мен Қазақстан Республикасы қорғаныс министрінің бірінші орынбасары Сәкен Жасұзақов қатысты. Үш күнге созылған басқосу барысында әскери жаттығулар кезіндегі сарбаздардың моральдық психологиялық қамтамасыздандыруға байланысты бірқатар мәселелер қарастырылды. Атап айтқанда жарғы тәртібін қолдау, жоғарғы әскери тәртіп пен діни экстремизмге қарсы тұру бағытында теориялық және практикалық сұрақтар дайындалды. Бұдан бөлек бүгінгі таңда жиі кездесетін мәселелерді шешу жөні де қарастырылды. Уважаемые господа офицеры, бүгінгі жиынның маңызы зор, себебі бұл әскери тәртіпті қадағалайтын, қарапайым халықтың тыныштығына жауап беретін әскер түрінің ең маңыздысы. Жауынгерлердің үлкен жетістіктерге жету үшін осындай шаралардың жиі өткенін жөн. Облысымызда құрт ауруымен ауыратындардың саны азайған. Өткен жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 10-15%-ға төмендеген дейді мамандар. Алайда қуануға да ертерек. Себебі тіркеуде тұрмаған науқастардың нақты саны белгісіз. Қайыр жасты таңдамайтын дертпен біздің дәрігерлер қалай күресіп жатыр? Толығырақ тілші репортажында. Козин Валераның туберкулезге қарсы диспансерде емделіп жатқанына 7 айдың жүзі болыпты. Үйсіз күйсіз тұрақты мекен жайы жоқ 50-ден асқан Валераның бар үміті дәрігерлерде. Толықтай емделіп шыққаннан кейін науқасқа арналған шипажайларда емделуге тегін жолдамалар беріледі. Әзірге Валера өзінің осындай күйге түскенін тек өкінішпен еске алады. Где придётся там ночевал. Менің тұрақты үй күйім жоқ. Қайда болса сонда жатып жүрдім. Сөйтіп жүріп қатты ауырдым. Ыстығым көтеріліп, жөтел қысты. Емханаға қаралғанымда алғашында асқынған бронхит деді. Айнаға түскенімде менің құрт ауруына шалдыққаным анықталды. Бүгінде облысымыз бойынша ресми тіркеуде бірнеше мың адам тұр. Бірақ мамандар тіркелмегендерді қосқанда олардың қатары одан да көп екенін айтады. Статистикалық көрсеткіштің артуына ауаның шектен тыс ластануы, жастардың темекіге ерте жастан әуестенуі себеп болып отыр деп санайды. Біздегі туберкулезбен ауыратындардың 40% жұмыссыз жүргендер, 10% барар жер басар тауы жоқ қаңғыбастар мен сотталғандар екен. Басты мәселе де осы. Тәжірибелі дәрігер Ноян Бидайбаев басшылық ететін облыстық диспансердегі жұмыс сипаты тек науқастарды емдеумен шектелген емес. Туберкулездің белгілі бір деңгейде ауыздықталуына жыл бойы үздіксіз жүргізілетін түсіндіру жұмыстары, үгіт-насихат шараларының тигізетін ықпалы да зор дейді ол. Біз жылдың басында өз жоспарлаймыз осындай пайыз адам тексерістен өту керек, ол не үшін керек? Мысалы, үлкен адамдар, ер азаматтар болсын, нелер болсын, біз флюорография тексерістен өткіземіз. Балаларды да анықтау үшін оның өз әдістері бар. Онан туберкулин диагностика дейміз, диаскин тест диагностика деген бар. Сол бойынша уақытымен тексергенде
Онда мына туберкулездин жай түрүн аныктайбыз. Қазір ауруханада заман талабына сай емдеудің барлық әдіс тәсілдері енгізілген. Мәселен, бұрын туберкулездің дәріге төзімділігін ескі тәсілмен 2-3 айдың ішінде анықтаса, бүгінгі таңда ген эксперт деп аталатын аппарат небір 2 сағат уақыт ішінде ағзада туберкулез таяқшасы бар ма, жоқ па көрсетіп бере алады, дейді диспансер директоры. Мамандардың пікірінше, құрт ауруы ол жасталғамайтын ауру. Кезінде тіпті оны кедей аурулары деп те атаған. Себебі әлеуметтік жағдайы төмен, тұратын жері лас адамдар ауырады деген түсініктен шыққан. Алайда тарихқа үңілсек, бай бағландардың да бұл ауруды төңіректеген байқауға болады. Мәселен, Шоқан Уәлиханов, Антон Чехов секілді ұлы тұлғалар осы өкпе дертінен көз жұмған. Демек, қатерлі ауру қандай жағдайда, қандай ортада болса да жайталғымайды деген сөз. Сондықтан да бұл аурудан қорғану үшін оның алғы шарттарын біліп жүру шарт. Аурулар көбінесе түседі операцияға, жаңағы бірінші сатысында емделіп келіп, содан кейін бізге егер емнің нәтижесі толық болмаса, сонда операция көрсеткіші тұрғызылады. Мысалы, өкпе резекциясын жасау, және плеврэктомия, пульмонэктомия деген торакопластия әртүрлі операция жасалады. Қазір еліміздің денсаулық сақтау саласындағы маңызды бағыттарының бірі осы туберкулезбен күрес мәселесі болып саналады. Ауру көрсеткішін төмендету мақсатында үкімет арнайы қаулы қабылдады. Бүгінде дертке шалдыққан жан бастан аяқ тегін емделеді. Тіпті ауырған адамдарға қымыз да ақысыз берілетін көрінеді. Мамандар дәрі қорының жеткілікті екенін айтады. Алайда дерттен айығу үшін асқан білгірліктің де қажеті жоқ. Салауатты өмір сүрудің қарапайым қағидаларын сақтаудың өзі жетіп жатыр, дейді мамандар. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қалалық әкімшілік қызметкерлері шаһарымыздың құрылыс сәулет жобасын талқылады. Салынып жатқан Достық үйінде қаланың болашағы үлгісі орнатылған. Шаһар басшысы мен сала мамандары сол макетті назарға алып, жүргізілетін құрылыстың заманауи талаптарға сай болуын қарастырды. Салынатын құрылыстар оңтүстік шығыстағы Республика, Шахтер, Приканальный көшелерінде және Майқұдықтағы Көгілдір тоғындар ықшамауданында жүргізіледі. Атап айтқанда 1200 орындық мектеп, балабақша және 5 жылдызды қонақ үй, балалар және жастар үйі, инновациялық кітапхана мен мұражай салу жоспарланып отыр. Кеңдала ықшамауданына да осындай абаттандыру жүзеге асырылмақ. Әкімшілік бүгінде қаржы көздерін қарастыруда. Бағдарланған аумаққа сәулет жобасы жасалынды, техникалық шешімдер қарастырылды. Жобалау институттарымен және тапсырыс алушы компаниялармен құрылыстың технологиясы қауіпсіздігі тексерілді. Мұнда жылу мен электроэнергиясын үнемдеу мәселелері де ескерілді. Құрылыс алаңдарына су, жылу, жарық, жол, транспорт, басқа да шаралар атқарылуы тиіс. Әзірге құрылыстың жобасы ғана жасалуда. Оның орындалуын мамандар ақылдаса отырып, есептеп жүзеге асырмақ. Сондай-ақ 5 жұмыс тобы құрылады. Олар коммуналдық шаруашылық, жол абаттандыру сияқты тиісті жұмыстармен айналысатын болады. Біз бәрін ақылдаса отырып шешеміз. Дегенмен мектеп, балабақша, медициналық, спорттық, басқа да ғимараттар салынғанда қажетті талаптардың барлығы ескерілуі тиіс. Бұл жұмыс кешенді түрде жүргізілетіндіктен әрбір тетігін мұқият қарастырыңыздар. Сонымен қатар Бұқпа Жасанды көліне де қысы жазы халық демалатында жағдай жасау жоспары талқыланды. Мамандардың айтуынша Астана, Алматы қалаларындағыдай орталық саябақтағы көлдің айналасы абаттандырылады. Бұл жобаларды қаржының ретіне қарай 2016-2017 жылдары жүзеге асыру көзделініп отыр. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Осы жылдың аяғына дейін Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымына кіретін болады. Бұл жөнінде бүгін орталық коммуникациялар қызметінің баспасөз мәслихатында Еуразиялық интеграция институты экономикалық зерттеулер бөлімінің меңгерушісі Владимир Телінов хабарлады. Брифингте сонымен қоса үкімет басшысының орынбасары Бердібек Сапарбаев, Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіпов, Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсеновалар тілшілермен кездесті. Бердібек Сапарбаев республика көлемінде тойланғалы отырған Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған салтанатты шаралардың өтетін уақытын мәлімдеді. Ал білім және ғылым министрі болса, елімізде балаларға зорлық-зомбылық көрсету жағдайлары жиілеп кеткендіктен үкімет 2015-2017 жылдарға арналған жоспар әзірлеген айтты. Аталмыш жоспар бойынша білім бағдарламаларына балалар қауіпсіздігіне арналған тақырыптар енгізілетін болады. Дүниежүзілік сауда ұйымына кіру Қазақстан үшін маңызды. Ол ішкі экономикалық жағдайларды реттеуге, еңбектің өндіргіш күшін жақсартуға, өнімдердің бәсекеге жарамдылығын арттыруға мүмкіндік береді. Қарағандыда туристерді сандалтқан сапардың кінәлілері ұсталды. Кеншілер қаласының әуежайынан Түркияға ұшпақ болған 230 адам демалудан қағылып, Фараон туристік компаниясының үстінен шағым түсірді.
8 шілде күні таңғы 4-те ұшу керек болған ұшақ рейсін тоқтатылғандығы жөнінде демалушыларға ешкім хабарламапты. Кесірінен діттеген жеріне жете алмаған жұрт әуежайда кешке дейін сандалып жүрген. Ал компанияның өкілдері болса, кеңсесін жауып, тіпті телефондарын көтермейді екен. Демалыстары басталмай жатып, дау-дамайдың астында қалған демалушылар таң сәріден бері нәр татпағандықтарын айтқан болатын. Әуелі сағат 3-тегі билеттерін ауыстыруға уәде беріп, фирма мамандары халықты жұбатқандай болыпты. Бірақ бұл сертте орындалмағаннан кейін тұрғындар сөмкелерін сүйретіп бірден прокуратураға шағым түсірген. Қазір тергеу амалдары басталып кетті. Полицияға туристік фирманың директоры тарапынан жылы жаққа демалуға қыруар қаржыға жолдама сатып, кейін жәбірленушілерді демалуға жібере алмай алаяқтық жасады деген Қарағанды қаласының 23 тұрғыны шағымданды. Қазіргі уақытта туристік фирманың директоры ұсталып, оған қатысты тергеу амалдары жүргізілуде. Жазғы демалыстарын қарағандылық балалар қайда өткізуде? 9 ай мектептегі партада отырып, іші толған бүлдіршіндерді спорт кешенінің мамандары шақырады. Әдеттегідей емес, тегін әрі уақыты да тиімді көрінеді. Мектептегі дене шынықтыру сабақтары мен спорт үйірме жұмыстары уақытша тоқтатылғаны белгілі. Жаз уақытында ата-аналар ең ұзақ демалыс кезінде балалардың спорт жаттығуларын үзбей, жүйелі тұрақты айналысын ұйымдастыра алмай жатады. Оған себеп күнделікті жұмыстары мүмкіндік бермейді. Сондықтан да мамандар әулеті төмен отбасылардың перзенттерін түрлі үйірмелерге шақырып отыр. Тегін сауықтыру орталықтарында оқушылар жаман әдеттен жиреніп, жақсысын үйренеді дейді. Оның үстіне бұл салауатты өмір салтын сақтауға да мүмкіндік береді екен. Арнайы 2-3 жаттықтырушыларды кесте бойынша жазда қалдырамыз. Оның ішінде айта кетейік, Қарағандының оңтүстік шығыс ауданы арена мұз айдынының артындағы үлкен жасыл алаңда, кортта біздің үлкен бір жаттықтырушымыз тренер жаттықтыру жасайды. Қарағанды мемлекеттік медицина университетінде арнайы ғылыми-практикалық конференция ұйымдастырылды. Республикалық маңызы бар семинарға Ресей мен Украинаның жетекші инфектолог ғалым мамандары қатысты. Басты мақсат шетелдік ғалымдармен тәжірибе алмаса отырып, біліктілік жетілдіру. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша жыл сайын диариялық аурудан 1 миллиардтан астам оқиға тіркеліп, нәтижесінде 5 миллионға жуық бала жедел ішек инфекциясымен оның асқынуынан қаза табады. Ал елімізде ағымдағы жылы аталмыш дертке байланысты 3950 жағдай тіркелсе, соның 2990-ы балалардың еншісінде қалып отыр. Мамандар әсіресе жаз маусымы басталысымен бұл мәселе күрделене түсетіндігін айтады. Бүгінгі семинар бұл ішек жұқпалы ауруларына арналған. Бұл семинарда бізде инфекционист дәрігерлер Қазақстаннан келіп отыр. Ақтау, Атырау, Шымкент, Қызылорда, Астана, Алматы, бүкіл біздің облыстардан келіп отыр. Бұл мәселе қазіргі кезде ең маңызды болып келеді. Себебі осы июнь-июль август кезінде ішек аурулардың көтерілуі көрінеді. Семинарда 4 жылдан астам қолданылып келе жатқан жедел ішек инфекциясы бойынша клиникалық хаттамалар қарастырылды. Яғни, өзгерістер енгізу керек пе, жоқ па деген мәселе туындады. Айта кету керек, мұндай тақырыпты қамтыған ауқымды шара Денсаулық сақтау министрлігінің ұсынысымен Қарағанды қаласында бірінші рет өткізіліп отыр. Алдағы уақытта оқыту семинарлары тұрақты түрде ұйымдастырылып тұратын болады, дейді мамандар. Енді қыс келгеннен кейін бұл жедел вирусты респираторлы инфекция жайында, содан кейін мысалы Шымкентті алып қарасақ, Шымкентте там мынандай зоноз деген инфекциялар бар, содан кейін әлемде қазір білесіздер эбола лихорадка, коронавирус деген, сонда енді үлкен конгресс өткізуіне болашақта сондай жоспарлап отырмыз. Қарағанды мемлекеттік медицина университеті еліміздің ең үздік оқу орындарының бірі болып табылады. Сондықтан да университет қабырғасында бұндай талқылау семинарлары жиі өткізіліп тұрады. Ғалымдар тәжірибеден өтуші болашақ дәрігерлермен жұмыстарымен бөлісе отырып, алдағы зерттеу жұмыстарына қатысты маңызды кеңестер қатарында айтып өтті. Бұндай кең көлемді қамтыған семинарлар республикамызда жыл сайын өткізіліп тұрады. Бұл ең бірінші кәсіби деңгеймен біліктілікті арттыруға көмектеседі. Айта кету керек, қандай аймақтарда қандай мәселелер кездеседі, солар талқыланады. Өздеріңізде білесіздер, қазір аурулардың ең көп тарайтын ошағы туризммен байланысты болып отыр. Шетелге демалуға шыққан қазақстандықтар сақтық шараларын әсте сақтамайды. Соның нәтижесінде елге әртүрлі аурулар жұқтырады немесе асқындырып оралады, дейді мамандар. Осындай мәселелерді шешу үшін жыл сайын міндетті ұйымдастырылып отыратын шаралар бар. Сол себепті осындай семинарлар мамандардың біліктілігін көтеріп қана қоймай, іс тәжірибе кезінде де білімдерін арттыруға көмектеседі. 2 күнге созылатын семинар барысында қатысушыларға арнайы сертификаттар табысталмақ. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.